Армысыздар көрермен, эфирде бағыт, студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Бүгінде интернет арқылы адамдарды алда барбау қылмыстары жиілеп барады. Олардың айласы да күтірленуде. Өзіңізді және жақындарыңызды алаяқтардан қалай қорғауға және күресуге болады, бүгінгі бағдарламамызда осы жайында айтатын боламыз. Алдымен студия қонақтарымен таныс болайық. Қарағанды облысы полиция департаменті кибер қылмысқа қарсы бөлім бастығы Мәди Бағдат және Саран қаласы полиция бөлімінің бастығы Ерлан Оспанов. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді алдымен мынаған тоқтала кетсеңіздер, жалпы осы облыста бізде осы интернет алаяқты қашаннан бері пайда бола бастады? Жалпы облыс емес, мемлекет бойынша айта кетсек болады. Бұл COVID-19 осы індет пайда болғаннан барлық жұмыс орындары онлайн, яғни үйде отырып онлайн жұмысына көшкеннен бастап осы қылмыс түрі арта бастады. Жалпы енді сол қылмыстың арту түріне мысал келтірсек, 2020 жылы 1573 қылмыс тіркелді аталмыш санаттағы, 2021 жылы 2075 қылмыс тіркелді. Яғни енді 500-ге артты деп айтсақ болады қылмыс түрі. Қазіргі уақытта, алайда енді бүгін күнмен санаған кезде, былтырғы уақытта 516 қылмыс тіркелген болатын 2021 жылы. 2022-де қазір 118 қылмыс тіркеліп тұр. Оны енді біздің қылмыскерлер ұсталып та жатыр, сондықтан және де көбіне профилактикалық жұмыстар көп жүргізіп жатыр. Соның себептерінен деп білеміз. Енді қандай шара қолдану керек? Енді бұл жерде шаралар, біз қысқаша тоқтала кетсек, байқаған болатын шығарсыз. Әр жерде сауда үйінде болмасын, неден бастап статус қояды ғой, WhatsApp желісіне әрбір азаматтар әлеуметтік желіде. Сол жерлерде де бізде бейнероликтер бар, қысқаша бір минуттық, чтоб ненің халықтың несін нетпейтінде бір минутқа қысқаша қып жасалған. Сонымен қатар біз жұмыс жасап жатырмыз. Білім беру басқармасы, денсаулық сақтау басқармасы, халыққа қызмет көрсету орталықтарында бейне жазбаларды халық көп шоғырланған жерлерде халықтардың құлағына естілсін деп. Және де Zoom конференция өткіздік, міне біз немен білім басқармасындағы облыстық мектеп басшыларымен, балабақша басшыларымен, ол кісілердің жаңағы интернет желісіндегі WhatsApp енді чаттарында, ата-аналық чаттарында бәрінде жаңағы бейнероликтер орын алады. Сонымен қатар енді тоқтаусыз жұмыс жасап жатырмыз деп айтсам болады. Себебі бұл қылмыстың күрес түрі, себебі интернет пайдалану арқылы болғандықтан ол Қазақстан демей қойық, әлемнің әр жерінен бұл қылмыскерлер өз қылмысын жүзеге асыра алады. Сондықтан біздің бірінші шара қазір профилактика. Адамдарды құлақтандырып, құрбаны болмау үшін қандай шаралар қолдану. Екіншіден, біз тіркелген қылмыс бойынша жұмыс жасап, қылмыскерлерді ұстау, жауапқа тарту. Енді бірақ соған қарамастан, жаңа профилактикалық жұмыстарға қарамастан алданып қалып, көбейіп жатыр, азаяр емес бұл қылмыс түрі. Азаяр емес, иә, енді жаңа биылғы жылмен алып барғанда қазір кішкене төмендеу бар, бірақ соған қарамастан күніне облыс төңірегінде 5-6 қылмыстан тіркеледі. Себебі енді аңқау адамдар жоқ емес, бар. Қанша жерден біз ондай профилактикалық жұмыс жүргіземіз, біреу естуі мүмкін, біреу естімеуі мүмкін, біреу құлақ аспауы мүмкін. Сондықтан бұл бірақ түр емес қой, бұл интернет алаяқтық деп аталады, бірақ бірнеше өзінің ішінде түрге бөлінеді. Сондықтан адамдар алданып қалып жатады. Қандай түрлері бар мысалға? Енді қазір көп орын алған, өзіңізге де қоңырау шалған болар. Банк қызметінің қауіпсіздік қызметкерімін деп қоңырау шалады. Ең жиі кездеседі, иә? Иә, ең жиі кездеседі. Адамдар енді сөйтіп қоңырау шалғаннан кейін олар енді адам психологиясымен жұмыс жасайды. Міне сізге қазір алаяқтар сіздің счетыңызға шабуыл жасап жатыр осы уақытта. Сізді оны тоқтату үшін өзіңіздегі сіздің атыңызға кредит оформлять етіп қойды. Сол кредитті қауіпсіз счетқа аудару керек деп өздерінің счеттарын айтады. Көбіне бұл счеттар шет елдің счеттары, Ресей елінің, Украина елінің. Кей кезде Қазақстан Республикасының аумағы шоттары болады, бірақ та бұл шотқа біз жеткен кезде бұл шоттағы адамдар да енді былай қарап отырсақ, тұрғылықты орны жоқ адамдар болады ғой, соларды алдап атына шот ашқызып алады да солардың шоттарын лақтырып жаңағы карточкалармен емденіп алады да шешілген жері Ресей, Украина екенін көріп атамыз. Ал телефон қоңырау шалған телефонына келетін болсақ, көбіне енді бізге де немен арызданып жатады ғой адамдар,
на номерден қоңырау шалды деп. Я, біздің Қазақстан номерлер көбіне, адамдар соған сенет Қазақстандық болғандықтан. Бұл жерде де айта кететін жөн, бұл енді номер ауыстыру, енді орысша айтқанда подмена номера деген программа бар интернет желісінде. Соны қолданатты, мысалға былай қарап отырсақ, бұл шетелдік программа болғандықтан, сіздің осы уақытта қазір сіздің нөміріңізден, мысалға басқа бір біздің елдің азаматына звондап, қоңырау шала береді. Бұл уақытта сіз оны сезбейсіз де, білмейсіз де, біз нөмір тексеріп келген кезде сізге келеміз. Ондай өте көп, сондықтан оны ескерген жөн. Осы ең етек алған түрі осы. Одан кейін енді өздеріңіз білесіздер, бәріміз қолданамыз. OLX, Колеса деген ғаламтор платформаларын қолданған кезде, әртүрлі адам деген өзі арзанға жүгінеді ғой. Арзанға жүгінеді, көреді. Сондықтан барады да соған қоңырау шалады, олар да әр жағында бос отырған жоқ, олар алаяқтар, олар айтады, бізге ақша керек, менің ұлым ауырып жатыр, апам ауырып жатыр, операция керек, сондықтан тез сатып жатырмын, сіз алмасаңыз қазір 5 адам звондап жатыр маған, сіз бірінші болып алып кетіңіз деп. Енді оған қуанған, мысалға біздің тұрғындар еш ойланбастан жаңағыны салып жүреді ақшаны шотқа, солай алданып қалып жатыр. Енді сосын үшіншісі, мені тоқтала кететін бұл маңызды жағдай, OLX-қа кез келген жарнама қойсаңыз, сол жерге сізге бірден хабарласады, ол көп өзіңіз достарыңыз, туыстарыңыз, мына жерде көрермендердің көбі сонымен, мен өзімізге де қоңырау шалып жатады, қоңырау шалмайды, WhatsApp-тан жазады, кешіріңіз, орыс тілінде жазады көбіне, біз осындай қаладан боламыз, мысалы Ақмоладан, қазір біз шыға алмай отырмыз, жағдайымыз болмай тұр, мынау OLX-тің курьерский доставка дейді, үйге дейін әкеліп беретін жеткізу жұмысы бар, соны қолданыңыз, мен сізге қазір сілтемесін жіберемін, ссылкасын. Ссылкасын ашқан кезде олар әдейі адам сену үшін Қазпост деп, не Қазпочта, Қазпост деп жазып қояды үстіне. Жазады да сізге айтады, мен осында өзіңіздің нөмір шотыңызды, картаңыздың нөмірін бәрін салыңыз дейді. Енді өзі сіз де білесіз, біз де білеміз, ол картаның басқы шоты бір бөлек, артындағы CVV код деген бар, үш нөмір. Оны адам салған кезде бірден жаңағы қылмыскерге өзінің несін есік ашып береді, өзінің несін енді шотына. Сондықтан ненің WhatsApp желісінің әр жағында отырған ол болуы мүмкін, Қазақстан тұрғыны, Ресей тұрғыны, жаңағы лезде жаңағы сіздің шотыңыздағы ақшадан өзінің шотына ақшаны аударып алады. Ал енді осыны білген кезде жаңағы тұрғындар банкқа хабарласу керек пе, әлде полицияға ма бірден? Не, біз енді біз осындай кейін осы жыл аяғында қарқынды түрде профилактикалық жұмыс жасаған кезде бізге қоңырау салып жатты. Адамдар, міне маған звондады, мен сіздердің жаңағы видеоларыңызды көрдім, соны бірден хабарласып жатырмын, осындай нөмірден звондады, міне алаяқтар деп. Ондай адамдар бар. Сондықтан және де біріншіден өзіңізді қауіпсіздендіру мақсатында, жаңағы өзіңізде бәрімізде бар, енді Каспи Голдпен қолданады адамдар көбіне, сол банкқа звондап бірден айту керек, менің немді әрекет жасап жатыр, құлып заблокировать етіп тастап, пока ненің анық қанығын білмегенше. Енді одан ешнәрсе нетпейді, бір сағаттан кейін сіз аша салсаңыз да болады. Одан кейін екіншіден иә 102-ге звондап, міне маған осындай шабуыл жасады, мен бірақ оған не болған жоқпын, сіздер негізге алсаңыздар жөн, міне осындай мен алаяқтар звондап жатыр деп. Енді Саран қаласы бойынша жағдайды айтып кетсеңіз, статистикаға тоқталып, қандай осындай кибер шабуылдар болып жатыр ма? Қайырлы күн. Енді алаяқтық деген бұл ең бастысы адамды алдап ақшасын иелену. Саран қаласы бойынша былтырғы жылы 35 қылмыс тіркелді. Биылғы жылы бүгінгі күнге 2 қылмыс тіркеліп отыр. Оның біреуі ашылды. Қазіргі уақытта алдын алу жұмыстарын атқарып жатырмыз. Алдын алу жұмыстары қарқынды атқарылып жатыр. Әсіресе мына жергілікті атқару органдарымен бірге, ірі кәсіпорындармен, білім бөлімдерімен, мектептермен, колледждермен және де LED экрандарда, үлкен сауда үйлерінде осы жұмыстар атқарылып жатыр. 5700-дей буклет қана тараттық, әр магазинге шейін кіріп дүкендерге. Қазіргі уақытта бейне роликтер шығарып, өз бөлімнің атынан насихат жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жаңағы бір чаттар бар бізде, Инстаграм бар, послушаны сарайын деген, Ақтас деген. Сол қаланың арасында осындай жұмыстар атқарылып жатыр. Саран Коммун Сервис деген үлкен мекеме жылу бойынша таратады түбіртек, солармен бірігіп жаңа түбіртектермен алаяқ
тұқтың алдын алу жұмыстары жүргізіп жатыр. Әрине, жана менің мына әріптесім айтқандай, алаяқтың түрі өте көп. Мысалы, жаңағы тоқтала кетсеңіз, екі қылмыс тіркелді дедіңіз ғой. Иә, енді оның біреуін мысалы айтып кетті, біреуін бір түрін ол жаңа ойлыкс арқылы ұялы телефонын сатуға жаспала қойған, кәмелеттік жасқа толмаған оған жаңағы звондап, қоңырау шалып, курьерлік қызмет арқылы алам деп бүкіл құпия жаңағы шоттарын, жаңағы шотын құпия пин-кодына шейін сұрап алып, соның бәрін алып, алаяқтық жолмен ақшасын иемденген. Әрине, банк қызметкері болсын, басқа да адамдар болсын, құпия жаңағы пин-кодын сұрамайды, кодын сұрамайды. Өйткені өздеріңіз де білесіздер, мысалы, магазинде болсын, басқа жерде карталарыңызбен төлеген кезде сіздер өздеріңіз аласыздар құпия кодты. Енді көп жағдайда адамдардың бәрі білет, көбісі алаяқтар қарсы, бірақ алаяқтар әртүрлі айла тәсілдерін қолданып отырады. Сол үшін алданбас үшін енді менің ол жеке пікірім, бейне қоңырау деген бар ғой бізде, WhatsApp арқылы бейне қоңыраумен звондап қарап, жаңа жеке куәлігін қарап, сол адам ба, сол адам емес пе екен көріп, бейне қоңырау арқылы сол мекеменің, сол фирманың адресін көрсетсін дегенде, енді көбісі Алматы қаласын біледі ғой, енді жақын маңда бір туыстары, достары болатын болса, барып сол жерден алып беріп жіберген сол дұрыс деп ойлаймын. Қазіргі уақытта, иә, қазіргі уақытта сондай бір сақтық жұмыстарын жүргізу керек. Әрине, үлкен адамдар көбінесе алданып қалатын. Жаңағындай қоңырау шалып, банк қызметкерім деп алдайды. Сол үшін әрине біз сұраймыз халыққа өте сақ болуды. Енді бұл қылмыспен қалай күресуге болады? Екі жол бар. Бірінші профилактика. Өте ол. Профилактикада бұл қылмыспен күресуге бізден бөлек әр біздің осы халық, әр біздің Қазақстан Республикасының азаматы оған атсалысу алады. Бәріміз жаңағы интернет ғаламторда отырамыз, сондықтан осыларын бәрін бейнероликтарды бүкілін бір-біріне таратып, бір-біріне ескертіп, мұны біздің осы қазір беріп жатқан сұхбатымызды естіп, бір-біріне таратып сақ болып жүрсе, бұны бұл бірінші алдын алу шарасы. Себебі өзім бірінші басында атап кеткендей, біз бұны күте алмаймыз, қай жақтан шабуыл қай жақтан болатын. Егер де мысалы бір жерден бір үйді тонна батыр тонна айт десе, сол районды бір нәрсе қылып қоршап алуға болады, оған ұрыны кіргізбейміз деп. Бұл жерде біз білмейміз, сондықтан бұның ең бірінші жолы ол профилактика. Ал енді ол қылмыс тіркелген жағдайда бұл арада біз жұмыс жасаймыз. Бұл жұмыс жасалып жатқан жоқ емес, жасалып жатыр. Біз осы сәттің өзіміз жылдың басынан бастап 100-ден аса адамды алдаған Шымкент қаласынан Instagram парақшасына оптым одежда Алматы деген не ашқан парақша. Соны жоқ киімдерді сатқан, алдап сатып шотына түсірген, оның жаңарқа полиция бөлімі, криминалдық полиция басқарма бөлімшесінің қызметкерлерімен барып Шымкент қаласынан құрықталған болатын. Сондықтан ондай жұмыстар жүргізіліп жатыр, өте көп болғанына қарамастан. Сондықтан сақ болуын сұраймыз, болашақ алаяқтарға да кеңес береміз, айналыспауға. Себебі оларды жаңағы өзім айтып кеткендей жаза күтіп тұр. Жазасына тоқтала кетсек, бұл жалпы алаяқтық Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабына сәйкес келеді. Соның ішінде екінші бөлімі, төртінші тармағы бар. Бұл жерде ғаламторды пайдалану арқылы жасалған қылмыстар деп кетеді. Егер адам бір қылмыс жасаса, яғни сол бап бойынша сотталады, 4 жылға дейін бас бостандығынан айырады, соттың шешімімен қарастырылған заңда ең жоғары жазасы. Ал егер көбіне бізде бір қылмыспен тоқталмайды негізі алаяқтар. Себебі ғаламторға жарнама берсе, оған бір адам бір киім сатып тоқталмайды ғой, оңай ақша. Сондықтан бірнеше адамды алдайды. Көбіне бізде тәжірибеде қылмыстың бірнеше рет қайталанған түріне жатады да, сондықтан 190-шы бабының 3-ші бөлігіне ауыр қылмыс санат түріне ауысады. Ауысқан сәтте бұл жерде соттың шешімімен 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Осындай жаза күтіп тұр. Енді тағы да осы тұрғындарға айтар кеңестеріңіз болса?
кеңеске келетін болсақ, енді мен жаңа басты атап кеткендей, банк қауіпсіздік қызметіне мүлдем қоңырау шалған кезде құлақ аспасын, бірден қойып тұтқаны, ұялы телефон, жаңағы не банкқа қоңырау шалып, өзінің жеке шотын, картасын анықтап алғанша бұғаттап тұрсын. Содан кейін жүзекке қоңырау шалып, міне менде осындай нетті, ескеріңіздер деп айтқан өте жөн. Себебі кейбір жағдайда WhatsApp желісіне звондайды. Енді біз WhatsApp деген ол ең бірінші енді телефонмен звондайды ғой, негізі қандай звондамасын. Жұмыс телефоннан звондайды. WhatsApp деген біз көбіне үй арасында неде жұмысқа қатысы жоқ кезде, жұмысқа қатысы кейбір бар кезде, кейбір интернет ұстайтын кезде қолданамыз ғой. Сондықтан WhatsApp желісінен Халық банктің логотипін қойып қояды, неге адам сендіру үшін суретіне. Сондықтан WhatsApp желісінен мүлдем көтермесін, енді ол оны білу керек. Официально дейді ғой, енді ресми қоңырау шалатын өзінің нөмірлері бар. Сол нөмірмен қоңырау шалады. Сондықтан бір жылдан астам бұл дамып келеді қылмыстар. Сондықтан халықтың құлағына жететін уақыт болды. Бұған мүлдем құлақ аспасын. Біріншіден, екіншіден жарнамаға қоңырау шалған кезде, жаңа Ерлан Бетембаевич айтып кеткендей, көбіне көлік сатады арзанға. Енді ол қазір таралып кеткен кездер Ресей мемлекетіне қоңырау шалып. Міне біз осылай деп WhatsApp желісінен тыңдап отқан адамдар болса, жәбірленушілер өздері білер. Менің ағам, інім ауыр халде жатыр. Қазір мен операционныйдан сізге видеосын жібереміз деп WhatsApp желісінен жібереді. Адамның психологиясын ойлайды да, енді адам болғаннан кейін аяйды ғой, аяғаннан кейін жіберіп қояды ақшаны. Вот үшінші түрі, енді жаңағы атап өткендей, құлақ қақсын, ойлықсын, курьерлік алып келу қызметі, ондай мүлдем жоқ. Бұл ойлықстың басшысы да бұндай бейне жазба түсірілген болатын, бізде жоқ құлақ аспаңыздар, бұндай жоқ, бұған құлақ аспасын. Төртіншіден, жаңағы бір түрі, мен енді тоқтата кетейін, бұған дейін айтылған жоқ, Instagram парақшасында кейбір адамдар шетелден дос болуға енді нетеді, ұсынады. Сосын бір жұмадай жазып жүреді, мен осындаймын, мен соғысқанмын, менің атымдам Джон Картер, мен осындай, қазір мен әйелім қайтыс болған, сіздерге мен не жіберем, посылка жіберем, мен сізге, сіз маған ұнап қалдыңыз деді де фотосын жібереді. Міне мынау алтын бриллиант, осындай сізбен дос болайын, мен келешекте Қазақстанға келіп тұрамын дейді. 2-3 күннен кейін звондайды, қоңырау шалады, біз неде шекарада тұрмыз, сіздің неңізді, жаңағы посылкаңызды беріп жіберді, осындай алтын бар ма ішінде, осындай киім бар ма, брендовый сумкалар бар ма деп. Иә бар дейді. Міне және де ішінде бір 100 000 доллар ма, или 50 000 доллар әртүрлі ақша бар дейді. Міне осыған сізге қазір комиссия төлеу керек дейді. Енді анау қуанған адам тұрады да комиссияға лақтырып жүреді 500 доллар счетына. Одан кейін ана адамдар сәйкесінше жоғалады. Әлемде халық бар 7 миллиард. Ол 7 миллиардтың ішінен именно сізді, бізді ондай адамдар таңдап, ондай ақша ешқашан жібермейді. Сондықтан бұған құлақ асқан жөн. Оңай олжаға кенелмеу керек дейсіз. Оңай олжаға кенелмеу керек, еңбекпен таппағандықтан бұндай оңай ешқашан болмайды деп ойлаймын мен. Әрине, тағы да бір толықтыра кететін жағдай, жаңағы банктан қоңырау шалады. Мен әріптесім айтқандай, айырбас нөмірлер, подмена нөмірі. Банктың колл-центрінен сол нөмірден алып шалады. Өзінің картасын қарайды да, адам сеніп болады ана нөмірден звондап тұрғаннан кейін. Сол үшін қоңырау сөндіріп, телефон сөндіріп, жаңа банктің колл-центріне өздері звондаған дұрыс болады, өзі алып. Өйткені содан кейін екінші, жаңа тағы да айта кеттік қой алдында, пин-кодты ешқашанда банк сұрамайды. Соны әрқашанда естеріңізде ұстасын. Енді Саран қаласы бойынша алдағы жоспар қандай? Алдағы жоспар, біз алдын алу жұмыстарын күшейтеміз. Қазір бізде облыстық департаментте менің әріптестерім бұнда сол қылмысқа, кибер қылмысқа арналған бөлім бар, топ бар, осы именно алаяқтықпен жұмыс істейтін. Біздің өзіміздің полиция бөлімімізде де кіші сондай топ құрылған, тығыз байланыста, күн сайын бір бірімізбен ақпарат алмасып осы жұмысты жүргіземіз. Жұмыс жасалынып жатыр. Осы бағдарламада бола отырып, бізде көп, білесіздер ғой, банк шоты болғаннан кейін оған санкция алу керек. Прокуратура тарапынан, сот,
одан кейін жанағы банкқа жіберген кезде өздерің жанағы орындау күн мерзімдері бар, там 5 күн 10 күн сол үшін әрине бізге жедел түрде банктерден де көмектессе ол жақсы болатын еді. Қосып айтарған мен өте дұрыс айтты бізді Мирлан Бетембаевич. Ол өте бізге көп көмек, бізге жедел түрде бізге жауап кесе сол уақытта мүмкіншілік артатты қылмыскерді ұстауға. Себебі ол уақыт банктан жауап келгенше ол басқа шотқа жібереді, бір шоттан екінші шотқа, екінші шоттан үшінші шотқа. Оны қуалап уақыт күтіп жатқанда жаңағы адам ұялы телефонын сөндіріп тастайды, карточканы лақтырып жібереді. Сондықтан ол қылмысты ұстау мүмкіншілік кемейді. Сондықтан бізде де сондай мәселелер бар. Енді оны көріп отқан құлақ асқан жөн халық. Себебі міне біз арыз жардық, неге тез арада ашылмайды деген сұрақтар туындап отса. Сондай-сондай мәселелер бар, өте орынды айтылған сөз деп білемін. Студиямызға келіп, маңызды ақпаратпен бөліскендеріңізге рахмет айтамыз. Алдағы жұмыстарыңызға тек сәттілік тілеймін. Сіздерге рахмет. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Амандықта жүздескенше.